Алматыда заңгерлер әділетті сайлау үшін республикалық қоғамдық бірлестігінің отырысы өтті. Басқосуда сала мамандары алдағы саяси науқанның әділ өтуі жайында пікір алмасты. Сондай құқық бұзушылықтың алдын алу және оны болдырмау шаралары жөнінде де сөз болды. Бұл белес еліміздің саяси өміріндегі ең маңызды науқан. Отан тағдыры оның болашағы қазақстандықтардың қолында. Сондықтан Қазақстан республикасындағы сайлау туралы заңның сақталып, ауытқушылыққа жол бермеу ең басты міндет, деді олар. 2002 жылы құрылған бірлестік биыл республиканың барлық ірі облыстарында мыңға тарта бақылаушы жіберуді көздеп отыр. Егер де сол болып жатқан жерде болса, онда біздің заңгерлер заңды түсіндіріп айтады, мынандай болу керек, біз қалай заңды бұзып жатсыздар деп. Ал бірақ енді заңның шеңберінде ғана біз жұмыс істей аламыз. Заңды бұзған жағдайда біз әрбір бақылаушыға айттық, соны өздері барып сайлау комиссиясының мүшелеріне айтып, сөрде өздері протокол жасап, сөйтіп, қағазға түсіріп, кейін бізге қорытындыда біз оны айтамыз, қандай кемшілік болғанын.